Быйыл жергілікті қазынадан білім саласына 200 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның басым бөлігі мектеп, балабақша құрылысы мен бірқатар ілкімді істерге жұмсалған. Ал жаңа оқу жылының басталуына небәрі бір аптадан астам уақыт қалды. Осы ретте аймақтағы білім ордалары алғашқы қоңырауға дайын ба? Оқушылардың қауіпсіздігі мен тәртібі оң жолға қойылған ба? Тілші айтып берсін. Өңірде 400-ден астам мектеп, 250-ден астам мемлекеттік балабақша бар. Білім ордаларының барлығы да жаңа оқу жылына байланысты дайындығын пысықтай түскен. Ал құрылысы ауқымды жөндеу кезінде көп уақытты талап ететін жобалар ауыспалы болып, келер жылы қайта жалғастырылады. Күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Және құрылыс та жүріп жатыр. Енді бұл тозығы жеткен кейбір ғимараттардың қайтадан жаңа бір кейіпке еніп сол жаңарту мақсатында жүзеге асырып жатыр. Бұл жыл сайын болып тұратын іс-шара. Биылғы жылы сол мектептердегі жөндеу жұмыстары балалардың каникулға шыққанын күтіп, сол каникул уақытында жұдағаттап сол жұмысты бітіру мақсаты алға қойылды. Ең бірінші мәселе балалардың жақсы жағдайда жайлы мектепте оқу жылдарын бастауы. Үш ауысымды мектептердің де мәселесі түбегейлі шешілмегенімен өткен жылмен салыстырғанда оң жолға қойылған. Үш ауысымды мектептердің әрмен қарай мәселесі толықтай шешілмегенімен, бірақ мына Батыс 2 шағын ауданындағы салынған білім смарт мектебінің ашылуы ол біраз салмақты түсіріп отыр. Соның нәтижесінде мына Батыс 2 шағын ауданындағы 63-64 мектептегі оқушылар саны жаңа мектепке ауысып, осының нәтижесінде орын тапшылығы мәселесі белгілі жағдайда шешілді деп айтуға болады. Сондай-ақ, биыл бірінші сынып табалдырығын 15 мың бүлдіршін аттағалы отыра. Басым көпшілігі мемлекеттік тілде білім алмақ, ол үшін қажетті жағдай жасалды. Оған қоса, аудандарда жаңа оқу жылына ақ жолдай жаңалық көп. Кейбірінде жаңа мектеп бой көтерген, енді қолданысқа беріледі. Аудандарды айтатын болсақ, Алға ауданына тиесілі Маржанбұлақ орта мектебі өзінің құрылысын аяқталуға жақындады. Және осы биылдан бастап ол да өзінің жұмысына кірісіп, балаларды қабылдайтын болады. Оқушылардың сапалы білім алуы мен қауіпсіздігі тәртібі де басты назарда. Бұл тұста өңірлік полицейлер жасөспірімдердің тәртібін жіті қадағалайды. Жыл басынан бері жедел профилактикалық іс-шаралар аясында 2000-ға жуық жасөспірім полиция бөліміне жеткізілген. Әрі кәмелет жасқа толмаған 271 ақтөбелік есепке алынды. Оның ішінде түнгі уақытта 23:00-ден кейін заңды өкілетсіз көшеде жүрген кәмелетке толмағандар 1700-ден жоғары. Ойын сауық мекемелерінде, яғни сағат 20:00-ден кейін жүргізуге рұқсат берген 84 әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Яғни кәмелетке толмағандарды сағат 10-нан кейін заңды өкілетсіз ойын сауық мекемесіне кіргізбеу керек. Бұдан бөлек 96 ата-ана осы ойын сауық мекемесіне баруға рұқсат бергені үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442-ші бабы бойынша ата-аналарға айыппұл салынды. Ал қоғам белсенділері жас өспірімдер арасындағы қандай да бір қылмыстың алдын алу үшін арнайы акция ұйымдастырып келеді. Ондағы мақсат балалардың тәрбиесін түзеу, бос уақытын тиімді өткізу. Қылмысты іс-әрекеттен алдын алу мақсатында осы шараларды өткіземіз. Қазіргі таңда жастар, волонтерлар қатысып жатыр бұл шараларға, ол да әрине қуантады. Бірақ сонымен қатар тағы да айтқымыз келеді, ең басты балаларға жауапты ата-аналар. Балалардың түнгі кезде қай жерде болғанын, я кіммен болатынын, соның барлығын бақылауға алып білу керек. Және де сонымен қатар оны көп жағдайда спортқа немесе басқа үйірмелерге қатыстыру керектігін, сол кезде балалардың бос уақыты болмайды деп айтқым келеді. Жалпы балалардың қауіпсіздігі үшін мектептерге бейне камералар қою жұмыстары үдей түскен. Сонымен қатар білім сапасын арттырып, оқушылардың әлеуметтік жағдайын жақсарту мақсатында түрлі ілкімді жұмыстар атқарылып жатыр. Нұрболат Қуантайұлы, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.